Телемұнара ауданындағы 800-ден астам абонент жарықсыз қалды. Қалалық электр желілерін таратушы компания өкілдері жауын шашының кесірінен авариялық апат тіркелгенін айтады. Толығырақ келесі бейнематериалда. 13-ші қазанда таңғы 6-лар шамасында халық арасында телемұнара деп аталатын ауданда жарық сөнді. Тұрғындар түске дейін жарықсыз отырды. Оралдықтар осы ауданда жарықтың жиі сөнетінін айтып шағымданды. Олар күн суытқан шақта қиын, жер үйді жылыта алмай әлекпіз дейді. Балаларға тамақ пісіріп жатқанбыз, термомиксім жасамай қалды. Холодильниктер, барлық телевизорлер, отоплениенің өзі дұрыс жұмыс жасамай қалды. Жалпы осы районда қысы жазы свет дұрыс жұмыс жасамайды. Свет сөніп қала береді, кішкентай балдар бар. Айналамызда, көршілерімізде де көптеген кішкентай балдар бар. Бәріне қиындықты көп көреміз біздер, мына светтен көбіне. Жарықтың сөнуі тұрғындарға ғана қолайсыздық тудырып қойған жоқ. Бағдаршам істен шығып, тәртіп сақшылары жолдағы көліктердің қозғалысын бақылады. Қалалық электр торабының мамандары жарықтың апаттың кесірінен сөнгенін айтады. Электр жарығын қалпына келтіру үшін авариялық жөндеу бригадасы жұмыстанған. Произошел обрыв линии электропередач. Телемұнара ауданында әуе электр желісінде апат болып жарық сөнді. Жаңбырдың кесірінен су бұтақ электр желісін үзіп кетті. Соның кесірінен 811 абонент электр жарығынсыз қалды. Апатты қалпына келтіру үшін авариялық бригада жұмыстанып жатыр. Ауа райының қолайсыз кезінде жарық жиі сөніп тұрады. Қазіргі таңда қаладағы электр желілерінің 75-80%-ға жуығы тозығы жеткен. Тозған желіні қалпына келтіру үшін кейбір учаскелерде күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізіп, жарық бағаналары алмастырылуда. Ажар Хамитова, Асланбек Саламатов, Саид Самиғолла, Ақжайық арнасы.